Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы литосфераның құрылысы және заттық құрамы. Сабақтың мақсаты жердің ішкі және сыртқы құрылысы туралы түсінік беру, жер қыртысының заттық құрамын анықтау. Жер қандай қабаттан құралған? Сфера бұл жердің ауа қабаты. Грекше атмо бұл сфера шар. Гидросфера бұл жердің су қабаты. Гидро су, сфера шар. Жер шарының 3/4 бөлігін су алып жатыр. Биосфера жердің тіршілік қабаты. Биос тіршілік, сфера шар. Биосфера микроағзалардан бастап адамға дейінгі аралықты қамтиды. Литосфера жер шары қабат-қабат құрылымдардан құралған. Үстіңгі қабаты тасты, литосфера қабаты дейміз. Ал енді жердің ішкі құрылысына келетін болсақ, жердің ішкі құрылысы 3-ке бөлінеді. Бірінші жер қыртысы, мантия және ядро. Енді жер қыртысына келетін болсақ, жер қыртысы жердің ең жұқа қабаты саналады, және оның қалыңдығы біркелкі таралмаған. Мұхит астында жер қыртысының қалыңдығы 5-10 км болады, жазықтарда 35-40 км-ге дейін барады, тауларда 70-80 км-ге дейін барады. Ал екінші қабат мантия өзінің өте үлкен аумағы, ауданы бойынша ерекшеленеді. Сондықтан да ол бүкіл жер шарының салмағы жалпы ауданының 65%-ын алады. Ал оның қалыңдығы 2900 км-ге дейін жетеді. Және мантия сөзінің мағынасы жамылғы дегенді білдіреді. Мантияның температурасы 150 градустан ең төменгі температура, ал ең жоғарғы температура 3800 градусқа дейін барады. Ал жердің үшінші қабаты ядро бұл жердің өзегі, жердің орталығы. Оның радиусы 3500 км-ге дейін барады. Ядро темір және никельден тұрады. Ядроның өзі ішкі және сыртқы ядро деп бөлінеді. Сыртқы ядро қоймалжың заттардан құралса, оның температурасы 3800, ал ішкі ядро қатты күйде кездеседі. Температурасы 6000 градусқа дейін жетеді. Келесі жер қыртысын құрайтын заттар. Жер қыртысын толықтырып жатқан табиғи денелерді таужыныстар құрайды. Таужыныстарын құрайтын заттарды минералдар деп атаймыз. Таужыныстар мен минералдардың алуан түрлілігі олардың түзілу жағдайына байланысты. Жер қабатын құрайтын барлық таужыныстар тегіне қарай үлкен 3 топқа бөлеміз. Жоғарғысы шөгінді жыныстар, ортаңғысы гранитті қабат, ал төменгісі базальтты қабаттан құралған. Ал енді шөгінді қабатқа келетін болсақ, шөгінді қабат негізгі әктас, қиыршықты тас, құмтас, саздан тұрады. Ал екінші ортаңғы гранитті қабат. Гранитті қабат граниттерден түзелген. Гранит дән деген мағынаны білдіреді. Келесі базальтты қабат. Базальтты жыныстардан түзелген. Базальтты темірі бар тас деген мағынаны білдіреді. Қабаттардың бұлай орналасуы кездейсоқтық емес, белгілі бір заңдылықтарға бағынады және заттардың тығыздығына байланысты рет-ретімен орналасады. Материктер мен мұхиттар табанындағы жер қыртысының құрылымы. Жалпы жер қыртысының құрылымы 2 үлкен топқа бөлінеді. Суретте көріп отырмыз мұхиттық және материктік. Мұхиттық жер қыртысының қабаты шөгінді және базальттен құралған. Ал материктік жер қыртысының құрылымы шөгінді, гранит және базальт. Ал енді бүгінгі өтілген тақырыпты бекіту мақсатында тапсырмаларды орындаймыз. Жердің құрылысын анықтаңыз. Өз жауаптарыңызды дұрыс жауап нұсқасымен салыстырып көрейік. Бірінші жер қыртысы, екінші мантия, үшінші сыртқы ядро, төртінші ішкі ядро. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.